Assalamu alaikum, kurmetti körermen. Sizben bizde joktan bar etip, akıl sana bergen Allah Tağalağa sansız maqtaular men şükürçülükter bolsun. Eferde jumadağı jüdesu. Bugünkü bağdarlamamızda əngime atanağa kurmet jönünde körmek. Studiyamızdın konağı İslam tanışı Qayrat Bazarbayұлы. Arnamızga hoş geldiniz Qayreke. Rahmet. Endi bugünkü taqırımız jaŋan aittık atanağa kurmet jönünde bolat. Jalpı жер бетінде өзі адам баласына ең жақын адамдар ол әкесі мен шешесі. Осы ата-ана жөнінде, отбасы жөнінде жалпы дінімізде не айтылған жалпы? Рахмет. Бисмилла. Алла Тағалаға мадақ, пайғамбарымызға салават болсын. Жалпы Алла Тағала Құранда барша адамзатқа қарата сендердің әкелерің бір, ол адам, аналарың бір, ол хауа дейді. Міне сол адам ата менен хауа анадан өрбіген ұрпақпыз. Міне осына есімізге сала келе Алла Тағала Құранда ата-ана жайында да айтады. Бір қызығы Құранда ата-ана жайында бірнеше жерінде қайталанып келеді. Бұл нені білдіреді дейтін болсақ, бұл сол нәрсенің маңыздылығын білдіреді. Сол үшін Алла Тағала оны не істеп отыр? Бірнеше жерде қайталап айтып отыр. Құранда айтады: «Аллаға құлшылық қылыңдар, оған еш нәрсені серік қоспаңдар, және ата-анаға жақсылық жасаңдар» дейді. Мына осы жерде қарасақ, өзінен кейін екінші орынға ата-ананың дәрежесін қойып. Бұл да ата-ананың қадірін, құрметін, орының жоғары екендігін көрсетеді. Бәрекелді, енді жалпы осы, енді қазақта бір сөз бар ғой, айтап жатамыз. Әке асқар тау дейміз, ана қайнар бұлақ дейміз. Осы енді жаңа айтып жатсыз, Құранда сүннетте келетін мысалдар келтіріледі енді. Жалпы әкенің отбасындағы орны. Шешенің отбасындағы, ананың отбасындағы орын жөнінде, әрқайсына өзінің үлесі отбасындағы, тәрбиеге үлесі, жалпы баланың өміріндегі өзі орын туралы да, мысалы, енді дінімізде айтылады. Осы жайында бір-екі ауыз айтатын болсақ, Алла Тағала Құранда осы нәрсені сізбен бізге сұрақ ретінде тастайды. Ниса сүресінде келеді: «Сендерге ата-аналарың жақын ба, немесе өздерінен шыққан ұрпақтарың жақын ба» дейді. Пайда тұрғысынан. Енді кез келген адамнан сұрасақ, әрине ол ата-ана деу мүмкін. Ұялғанынан, басқасын тағысындағы. Бірақ Алла Тағала өзінің жаратқанын біледі ғой. Негізі адам баласына ең жақыны өзінен шыққан ұрпақ екен. Ұрпағына деген махаббатты, ұрпағына деген сезімді, жанашырлықты Алла Тағала әу баста адамның көкейіне салып қойған екен. Сол үшін Құранда ешбір жерде кезікпейді «балашағыңа жақсылық жаса» деген нәрсе. Еш жерінде кезікпейді. Керісінше балашағаларың сендерге бір фитна, яғни сынақ деп келеді. Соның есесінен Алла Тағала сізбенен бізге есімізге салып тұру үшін Құранның көп деген жерінде ата-анаға жақсылық жасаңдар, ата-анаға жақсылық жасаңдар деп көп қайталап келгендігі соның бір себебі. Біз енді мұсылман болғаннан кейін Алланың кәләмін оқимыз, Құранды оқимыз. Егер шамалы түйсігі бар адам, сауаты бар адам осы нәрсені байқайды. Неге Алла басында айтып отыр, неге ортасында, неге аяғында айтып отыр? Әр дайым біздің есімізге салып отыру үшін. Міне сондықтан да сізбенен біз ата-ананың қадірін, орнын, оның дәрежесінің жоғарылығын біз еш уақытта ұмытпауымыз керек. Әрине отбасы болғаннан кейін оның басшысы болады, оның қосшысы болады. Сондықтан да отбасыда, шаңырағымызда ең бірінші әрине ол ата-анамыз. Олардың орны ерекше жоғары.
Сондықтан да шамамыз келгенше өміріміздің соңына дейін оларды аялап, әлпештеп өту біздің міндетіміз. Енді пайғамбарымыздан Алланың оған игілігімен сәлем болсын бір кісі келіп сұрайды ғой мысалы. Алланың елшісі алдымен жақсылықты кімге жасауым керек дегенде анаңа деп үш рет айтқан екен. Одан кейін әкеңе деген екен. Осы енді ананың дәрежесін мысалы ана пайғамбарымыздың ана дәрежесін жаңағы әкенің дәрежесінен жоғары қоюының себебіне де мысалы. Одан нені байқауға болады? Оны ғұламаларымыз көп келтіреді. Бірнеше рет анасына деп айтуының себебі өйткені бірінші оны дейді құрсағында көтерді. Екінші оны дүниеге алып келді. Бұл өте бір өзінің өмірін бәске тігіп дүниеге алып келеді. Өте қиыншылықпенен үшінші оны не істеді? Омырауында бағады, қағады. Мұны сондықтан да осы қиыншылықтардан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям анаңа үш рет деп айтты, сосын барып әкесіне деп айтты деп келтіреді. Мұны сондықтан да Құранда да бұны келтіреді. Ол сондай бір қиыншылықпенен дүниеге алып келді дейді. Қиыншылықпенен. Өзінің жанын бәс тігіп дүниеге алып келеді. Дүниеге алып келгеннен кейін оның омырауында бағады, қағады. Мұны осыған байланысты біз білеміз. Ананың орны қаншалықты жоғары екендігін. Муса пайғамбар Алла Тағала разы болсын. Бірде Алла Тағалаға дұға қылады. Я Алла Тағала, жәннаттағы көршімді маған көрсетші дейді. Алла Тағала Муса алейхиссаламның дұғасын қабыл етіп, ол мына жердегі ет сататын қасапшы дейді. Муса алейхиссалам жаңа қасапшыға барады. Көргісі келді. Жәннаттағы көршісі қандай адам? Оның қандай жақсы амалдары бар? Соншалықты сондай Алла Тағала оған жоғары дәреже беретін дейді. Барады, көреді, қараса қарапайым ғана адам. Оның бойынан бір ерекшелік байқамайды. Сосын кешке қарай өтініш жасайды. Мұсылай еді, мен сіздің үйіңізде қонақта болсам деп. Ол кісі жүрегі жұмсақ, сондай бір қарапайым кісі екен, келісіп үйіне апарып қонақ қылады. Бұл кісінің жағдайын жасағаннан кейін бір себетте тұрған, сол себетте жатқан анасы бар екен. Сол анасын алып оған тамақтандырады. Сосын бір деңге деп айтады баласына. Оны бұл кісі түсінбейді. Сосын соңынан жаңағы анаңыз ба деп жақыннан таныса бастайды. Иә, ол менің анам. Ол кісі қартайды. Оған шамам келгенше оны бағамын, қағамын, оған қараймын дейді. Сосын сөзінің соңында ол сізге не айтты дейді. Сонда ол кісі айтады. Мен анамды қашан тамақтандырсам, ол мына бір дұғаны айтады дейді. Е, Алла Тағала, осы баламды жарылқай көр, кешіре көр күнәларын, және Мұсаның көршісі қыла көр деп дұға қылады екен. Мұны атам, анам осы дұғаны маған әрдайым айтады дейді. Сонда Мұса алейхиссалам сол жерде барып түсінеді. Ол кісінің қаншалықты жәннаттағы көрші болуына лайық адам екендігін түсінеді. Яғни анасының дұғасының себебіменен баласы сондай үлкен мәртебеге орынға ие болып тұрғандығын. Мұны сондықтан да ата-анамыздың дұғасы ол қашанда қабыл. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде айтады, үш адамның дұғасы қабыл дейді. Біріншісі мазлум, зәбір көрген адамның дұғасы. Зәбір көрген адам. Я Алла Тағала, осындай маған пәленше зәбір берді деп дұға қылатын болса, оның дұғасын Алла міндетті түрде қабыл етеді дейді. Екіншісі сапарда жүрген адам. Бізде енді мүмкіндігінше сапарда жүрген адамдардан дұға сұраймыз.
өзіміз үшін, отбасымыз үшін. Неге? Өйткені пайғамбарымыз айтты, сапаршы адамның дұғасы қабыл деді. Үшіншісі, ата-ананың қылған дұғасы. Яғни, ата-ананың баласына қылған дұғасын Алла Тағала қабыл етеді деген. Міне, анасының дұғасының себебіменен жаңағы кісі Муса пайғамбардың көрші болуына үлкен не болып жатыр? Себепкер болып отыр анасы. Міне, сондықтан да анамыздың өміріміздегі орны өте жоғары. Енді осы ата-ананы құрметтеуді, мысалы, қазіргі мынау өсіп келе жатқан өскелең ұрпағымыздың бойына біз қалай сіңіре аламыз осы тәрбиені, қалай жеткізуге болады мысалы. Енді қазір енді әртүрлі жағдайлар болып жатыр, көріп жатырмыз, куә болып жүрміз. Осындай бір ұрпағының бойындағы бір қаттылықты, бір ерімсіздіктерге де бір куә болып жүрміз. Осыны алдын алу үшін, осыны болдырмау үшін қазір енді қалдай бір амал жасауымыз керек. Дұрыс айтасыз. Бұл өте ең бірінші кез келген адам өзіне жолбасшы ретінде қоятын сұрақ деп айтар едім шынында да. Өйткені адам осы нәрсені түсінбей, оны жүзеге асырмайды. Ұрпағымыздың жақсы болуы үшін, сыйлы ата-анасын құрметтеу үшін біз ең бірінші ұрпағымызға Алланың кәләмін, пайғамбарымыздың хадисін, яғни сөзін түсіне алатын дәрежеге жеткізуіміз керек. Бұны мен не үшін айтып отырмын? Кейде көп бауырларымыз келеді. Шында да анасыменен көп деген келіспеушіліктерге барған. Ата-анасының жіберген қателіктерін кешіре алмай жүрген, кейбір сөздерін көтере алмай жүрген қаншама бауырларымыз бар. Солар келіп сұрайды кейде. Біз енді шамамыз келгенше оларға түсіндіреміз. Алланың кәлемінде бұлай келген, пайғамбарымыздың хадисінде бұлай келген деп біз оларды мүмкіндігінше сол ауруларын емдеуге тырысамыз. Бірақ көп жағдайда өкінішке орай бауырларымыз Алланың кәләмменен пайғамбарымыздың хадисін қабыл алмай жатады. Өйткені олардың ақылынан нәпсілері басым болып кеткен. Іштегі реніш басым болып кеткен. Егер адам нәпсісін жоғары қоятын болса, нәпсісін тәрбиелей алмаса, Алланың аятына, пайғамбарымыздың хадисіне тоқтай алмаса, ұғына алмаса, ол адамның жақсылыққа жетуі өте қиын. Сондықтан да біз ұрпағымызды ең бірінші осы Алланың кәләмін оқуға, соны түсінуге, ақ пен қараны ажырата алатындай білім деңгейіне жеткізуіміз керек. Осындай білімі бар, дұрыс пен бұрысты қабылдай алатын, үлкеннің сөзіне тоқтай алатын ұрпақ, инша Алла, ол келешекте жақсы болады. Бәрекелді. Енді мысалы, біз енді күнделікті өмірімізде өзімізге қажетімізді, бір мұқтажымызды Алладан сұрап, дұға тілеп жатамыз. Бірақ енді кейбір бауырларым айтып жатады, мен қаншама осы намаз оқып жатырмын, қаншама құлшылықтарым жасап жүрмін, бірақ ғибадаттарым жасап жүрмін, бірақ дұғам қабыл болмай жүр деген. Осы жерде дұғаның қабыл болуында ата-анаға құрметтің алатын орны қандай мысалы? Жоғарыда жаңағыдай Муса алейхиссаламның қиссасын айттық. Ол жерде де үлкен біз үшін ғибрат бар. Өйткені ол кісінің, қарапайым кісінің соншалықты үлкен дәрежеге жетуі, тіпті пайғамбардың көрісі болуы ата-анасының дұғасының арқасында. Иә, дұрыс айтасыз, қазір көп деген адамдар бар, жолы болмай жүр, ісі алға баспай жүр. Не үшін? Өйткені ата-анамыз кейде бізге риза болмауы мүмкін, көңілі түскен болуы мүмкін, немесе біреудің ақысын жеген болуымыз мүмкін. Соның кесірі айналып өзімізге тиеді.
Осы жөнінде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында мынандай бір оқиға болады. Әл-Уайс деген кісі болады. Уайс әл-Қорни деген. Пайғамбарымыздың сахабалары Пайғамбарымызға келіп, "Ей Алланың елшісі, Уайс қиналып жатыр" дейді. Жан тапсыра алмай жатыр, өте қатты қиналып жатыр дейді. Сонда Пайғамбарымыз ол кісінің анасы бар ма дейді. Ya anası var deyip sahabalar. Anasını alıp gelinler. Nemese men özüm barayın deydi. Anası keledi Peygamberimizga. Süytip Allah'ın elçisi balanızga riza emessiz ba deydi. Balanız kıynalıp jatır. Jan tapsıra almay jatır. Sonda anası ağınan jarılıp "Ия, мен балама риза емеспін" дейді. Өйткені ол маған осыны істеді, осыны істеді деп көп жіберген уайстың қателіктерін айтады. Бұл әрине бір қателік емес, екі қателік емес. Ол өмір бақи көп деген уақыттан бері жиналып келе жатқан қателіктері. Соның барлығы жиналып анасының ренішіне алып келді. Енді Алланың елшісі сұрап отыр. Siz balanızı keşirmeseniz, bu kinalat. Dünyada kinalı otur, ahirette bunun azabı, budan da ağır bolat deydi. Sonda da anası jibirmeydi. Nege? Ütkene balasının kateliktere, jiberген жаңадай айтқан ауыр сөздері, істеген қылықтары не істеп отыр? Жанына қатты батып отыр. Енді Алланың елшісі Уайске жанашып отыр. Өйткені ол түсініп отыр. Өйткені дүниеде қиналып отыр, ол ақиретте оның азабы бұдан да ауыр болатындығын түсініп отыр. Сөйтіп сол жерде Алланың елшісі анасының жүрегінің жібуі үшін сахабаларына айтады. Отын жинаңдар. Уайсты отқа саламыз дейді. Өртейміз дейді. Сол кезде анасы бірден көзіне жас алып, аналық мейірімі оянып, "Мен Уайсты кешірдім" дейді. Сол кезде барып Уайстың жаны шығады. Міне осы жерде Алланың елшісі сондай іске барып отыр. Негізі шариғатымызда ондай нәрсе жоқ, бірақ сол іске барып отыр. Не үшін? Ананың ертең ойында отыр ары. Ананың я жүрегінің жібу үшін айтып отыр. Уайсқа да бір жағынан жаны ашып отыр. Мына осы оқиғадан кейін қарайтын болсақ, ананың дұғасы, ананың қарғысы, ананың реніші біздің өмірімізге, ақыретімізге өте бір әсері бар. Осыған байланысты Пайғамбарымыз айтады, салам. Алла Тағала пенделерінің жасаған күнәларын қаласа ақыретке қалдырады дейді. Яғни бір адам бір күнә істесе, оның зиянын дүниеде көрмеуі мүмкін. Мүмкін. Ал Пайғамбарымыз сөзін жалғап айтады. Кімде кім ата-анасын ренжітсе дейді. Алла Тағала оның күнәсін міндетті түрде осы дүниеде береді дейді. Қараңыз, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осы бір хадисінде уайстың жағдайына қарап айтқандай болып отыр. Демек, ата-анамызға жасаған біздің керегар істеріміз, көңілін қалдыруымыз, оны ренжітуіміз, оның азабы міндетті түрде болатындығын Пайғамбарымыз сөзімен айтып отыр. Сондықтан да сізбенен біз ата-ананың қарғысынан, ата-ананың жаңағындай назасынан дейсіз ғой. Назасынан сақ болуымыз керек. Енді жаңағы Алланың разылығы ата-ананың разылығына деп бекер айтылмайды ғой енді. Мысалы бір осы ислам өмірінен, ислам әлемінен бір қисса еске түседі.
İbn Umar osa Mekke'de osa Kağbana aynalıp tavap etip jürgen bir anasını arkalap Yemen'de kısını köredi. Sol gözde sol kısı suraydı İbn Umar men anamnın jağı eñbegin aqtadım ba dep suraydı o. Sol gözde İbn Umar aytadı sen ananın bir gündük kıynalğan eñbeginde ötey alğan joqsın deydi. Sonda bul ananın aq sutın aqtau degendi biz qalay tüsünemiz jalp. Osı jerde qanday qizmet jasawımız kerek, ne istewimiz kerek degen siyaqtı. Bu jerde bir ülken bir anday biz bizning qoyib qizmet degende bir ülken qoyimizga bir ülken dünyalar keledi qo endi. Iya, iya. Bul bir ya'ni bir adatda ol qarapayim narsa bo'lu mumkin da. Durs aytasiz. Atana biz uchun qachonda birinchi o'rinda bo'lu kerak jaxsliq jasaw jag'inan. Ütkeni Allah Ta'ala Kur'an'da ne deydi? Allah'a kulşuluk kılındar, oğan eşkimi seyir kospandar. Jene atanağa jaksılık jasandar. Jaksılık jasandar kimge en birinci atana dep tur. Sonundan da biz en birinci kezekte kanday da bir jaksılık jasağımız gelse, savapta istegimiz gelse, onda atanamızdan bastauımız kerek. Atanamızdan aldında bizden kanday mindetimiz bar. O birinci şariat buyurgan en birinci eğer jaksılıkka buyursa oğan bağını bizden mündetimiz. Al endi künaga basqa da isterge buyuratın bolsa oğan bağını mündet emesimiz. Ütkene Allah'nın əmiri pendenin əmirinen joğarı duradı. Kaşandı. No, osu jerde bir iki ağız söz aytuğa boladı. Kide bağırlarımız bar. Atanam mağan ajras deyip jatır. Demek men atanamın aytkan istewim kerek. Сол үшін мен ажырасам деп жаңағыдай кейде отбасылық ажырасулардың бір себебі осы атана жағында да болып жатады. Мұны осы кезде біз осы қағиданы ұстануымыз керек. Егер жақсылыққа, туралыққа бұйырса, ол кісілерге бағыну біздің перзенттік міндетіміз. Ал енді күнәға немесе шариғатқа теріс істерге бұйырса, оған бағыну міндет емеспіз. Екінші, бізден қашанда көмек сұраса, ол кісілерге көмектесу біздің міндетіміз. Өйткені ең бірінші атаны кімнен көмек сұрайды? Әрине, өзінен шыққан ұлынан, қызынан сұрайды. Міне, сол кісілерге ең жақыны біз болғаннан кейін әр дайым қызметіне дайын болуымыз керек. Екінші, егер ол кісілер қандай да бір істі өтініш жасаса, оны орындауымыз керек. Қызметіне егер шақыратын болса, қызметін жасау біздің перзенттік міндетіміз. Және де келесі міндетіміз ол кісілер үшін әрдайым дұға жасау. Кейбір ғұламаларымыз айтқан, егер кімде-кім бес уақыт намаздан кейін ата-анасына дұға жасаса дейді. Онда ата-анасының міндетін атқарған болып есептелінеді дейді. Егер бес уақыт намаздан кейін міндетті түрде ата-анасына дұға жасаса дейді. Бұл енді бұл ата-анасының өмірден өтіп кетуі шарт емес қой, бұл дұға жасау үшін. Әрине, әрине, тірі болсын, мейлі дүниеден өтсін, ол кісілерге дұға жасау біздің міндетіміз. Оны да Алла Тағала Құранда бізге үйретеді. Роббирхамхума кама роббаяни согир. Я Алла Тағала, олар бізді кішкентай кезімізде мәпелеп аялағандай, сен де оларға мейіріміңді бөлей гөр деп дұға жасаңдар дейді. Алла Тағаланың өзі бізге үйретіп отыр. Қалай дұға жасау керектік. Міне сондықтан да осы дұғаларымызды біз әр намазымыздан кейін оқитын болсақ, иншалла кейбір ғұламаларымыз айтады, ақысын өтегендей болады дейді. Келесі міндетіміз, егер ол кісілер дүние салса, оны әрдайым жақсылығын айтып, жамандығын жасыру біздің міндетіміз. Егер жағдайымыз келсе, ол кісілердің атынан ұмра, қажылық жасауға да болады, құрбандық шалуға да болады. Және де ол кісі разы болатын істерді істеу біздің міндетіміз. Қайсы істі егер біз істейтін болсақ, ата-анамыз разы болатын болса, сол нәрсені біз істеуіміз керек. Соның қатарында
ол кісінің ағайын туысы менен жақсы мәмілейде болу біздің міндетіміз. Оның бауырын, оның туысын құрмет қылу, ата-ананы құрмет қылғандай болады. Сондықтан да шамамыз келгенше, ол кісінің ағайын туысы менен жақсы мәмілейде болу біздің міндетіміз. Әрине, енді шамамыз келгенше, мүмкіндігінше ол кісілердің көзі тірісінде оларға құрмет жасап бағуымыз керек. Үлгіруіміз керек, барынша қадым соған амал жасауымыз керек. Енді өкінішкері өмірден өтіп кетіп жатса, енді жәннәттің олардың ол кісілердің өмірден өтуімен жәннәттің перзенті үшін жәннәттің бір есігі жабылады деп жатады ғой енді. Өтіп кетіп жатса, осындай амалдарды тағы да бар, несі орындау бір. Әрине, әрине. Сондықтан да біз жанымыз шығып кеткенше ол кісілердің қызметінде болу біздің перзенттік міндетіміз. Анаңа ауыр сөз айтпа, атыңа ауыр жүк артты деген сөз бар қазақта мысалы. Ата-ананы ренжітудің салдары зияны қандай болмақ мысалы? Осы жөнінде пайғамбарымыз сол сәлем айтады. Сахабалар жиналып тұрған кезде мен сендерге үлкен күнәлер жайында айтайын ба дейді. Сонда сахабалар, е Алланың елшісі айтыңыз дейді. Алла тағалаға серік қосу дейді. Екінші, ата-анаға қарсы келу. Үшіншісі, өтірік айту дейді. Міне, осы жерде үлкен күнәлерді Алла пайғамбарымыз айтып отыр. Соның екіншісі ата-анаға қарсы келу. Ата-анаға қарсы келу бұл үлкен күнәлердің қатарына жатады екен. Бұл Алла кешірмейтін оның жазасының ауыр болатын үлкен күнәлердің қатарында. Сондықтан да мұсылман адам осы нәрседен қашанда сақ болу керек. Қашанда сақ болу керек. Өкінішке орай кейде естіп жатамыз. Анасына қол көтеріпті, әкесіне қол көтеріпті дегенді де естіп жатамыз. Мен өзіме келген бір ана болды. Ол кісі қатты ренжулі баласына маған қол көтерді дейді. Қанша жаман болсам да, осындай іске дейін бару дұрыс емес, адамгершілікке жатпайды ғой деген өзінің ренішін айтып жатыр. Бұның барлығы жаңағыдай адамның адамгершіліктен, сонымен қатар Алладан бір үміті жоқ адамның тірлігі деп мен өзім қабылдаймын. Алла тағала бұндай істерден барынша сізбенен бізді аулақ қылсын иншалла. Атаңа не қылсаң алдыңа сол келеді дегенде сөз бар емес пе енді? Мысалы ол кезілген нәрсе бір жаңғырық сияқты алдымыздан Алла тағала бір алдымыздан бір сол көрсетіп қояды ғой енді соның несін. Әрине, жоғарыда жаңа пайғамбарымыз сұлтан сәлем айтты. Алла тағала пенденің істеген бүкіл күнәлерінің қарымын ақыретке қалдыруы мүмкін. Кейбір адамдардың осы дүниеде ісінің алға баспауы немесе бір жамандыққа ұрынуы ол ата-анасының қарғысы болуы мүмкін. Кейбір бауырларымыз айтып жатады енді, кейбір ағайындардан бір естіп жатамыз, намаз оқиын десем ата-анам қарсы дейді. Осындай жағдайда не істеу керек, қандай мәміле жасауымыз керек? Ата-анаға әрдайым жұмсақ болу біздің міндетіміз. Кейде енді ол кісілер пендешілікпенен бір нәрсені дұрыс істеуі мүмкін, ол кезде біз қолдаймыз. Кейде пендешілікпенен дұрыс емес істерді істеуі мүмкін, немесе дұрыс емес нәрсеге бұйыруы мүмкін. Соның қатарында осы кейде намаз оқуға, басқа да бір жақсы амалдар істеуге кедергі жасауы мүмкін. Міне осы кезде мұсылман адам жоғарыдағы біз айтқан қағиданы ұстануы керек. Ол жақсылыққа шариғат шеңберінде бұйыратын болса, оны орындау біздің міндетіміз. Ал шариатқа қайшы келетін нәрселерге бұйыратын болса, ол кезде біз оны орындамауымыз керек. Және ол кісілердің сондай мәмілесіне төзімділік танытуымыз керек. Жаға ұстап, ауыр сөз айтып,
жаңадай ондай істерге бармауымыз керек. Керісінше сабырлық сақтап, оның ақ қарасын түсіндіріп мүмкіндігінше. Немесе керек болса, үлкен ұстаздарға жолықтырып, осы нәрсенің дұрыс еместігін айтып, көзін ашуға тырысуымыз керек. Және үнемі дұғада болуымыз керек. Сонымен қатар әрине анамыз үшін дұға жасауымыз керек, ата-анамыз үшін. Өйткені бұл дүниеде адамның бір жақсылыққа шақырып, бір туралыққа шақыратын ең қиын адамдары ол ата-анасы. Ата-анаға бір нәрсені түсіндіру, немесе бір уағыз айту, бір нәрсені жеткізу өте қиын. Өйткені ол кісілердің қабылдауы жаратылыс тұрғысынан кейде қиналады. Сондықтан да біз мүмкіндігімізше қолымыздан келетін бір ғана нәрсе ол дұғада болу. Екінші, мүмкіндік болса үлкен кісілер арқылы, ұстаздар арқылы, имамдар арқылы сол нәрсені жеткізуге тырысуымыз керек. Қазақта бір сөз бар ғой, енді ата-ананың қадірін балалы болғанда білерсің деген сөз бар. Осының мағынасын түсіндіріп берсеңіз енді. Қалай түсінеміз? Ол ақиқат. Біз енді балалықпенен кейде көп нәрсенің ақиқатына үңіле бермейміз. Бала болған кезде кейде айтқан істемеуіміз мүмкін, немесе ол кісілердің жақсы деген кейде біз жаман деп қабылдауымыз мүмкін. Бұның барлығы балалықта болатын нәрселер. Бірақ адам ер жетіп, бой жетіп, отбасы құрып, өзі балалы болған кезде ата-анасының кезіндегі айтқан сөздері, бұйырған істері есімізге келеді. Бұл әрине парасаттылықпенен, іліммен келетін дүние. Сондықтан да шамамыз келгенше ол кісілердің осы бір істерін, егер Алла Тағала білдіріп жатса, оған шүкіршілік жасауымыз керек. Ата-анамыз бізге жақсылықты қалаған екен, бізді жақсылыққа бұйырған екен деп, олардың жақсылығын әрдайым айтып отыруымыз керек. Осы тұста бір ұстазымның мына бір сөзі есіме келеді. Кішкентайымыз дейді, ата-анамыз ұрып Құран жаттатқызады дейді. Үйден қашып, нағашының үй жағына барам дейді. Олар ұстап алады, олар Құран оқытады дейді. Жаттатқызады ғой енді. Біз енді баламыз, ойнағымыз келеді дейді жаңағыдай. Қашамыз дейді. Қайттан үйге барам дейді. Ол жерде шамал Құран оқығаннан кейін ойнағым келеді. Құран жаттатқызады. Ол жерден қашып, нағашыларыма барам дейді. Екі үйде ортасында қашып жүріп Құран жаттадым дейді. Кішкентай кезінде ғой енді. Қазір ойланып қарасам, сол кісілердің ісі дұрыс екен дейді. Сол Құранды жаттағаным себебімен осы жолда жүрмін. Ақиқатты көрдім, көзім жетті. Сол кісілерге мен қазір ризамын дейді. Қатты ризамын. Егер мен егер маған жұмсақты қылғанда, мені бір ойнатып жібергенде осындай дәрежеге жетпейтін едім дейді. Мен сондықтан да адам кейде бір нәрсенің қадірін уақыт өткеннен кейін түсінуі мүмкін. Мен сондықтан да біз пенде ретінде, ұрпағы ретінде ол кісілердің жақсылығын қашанда еске алып отыруымыз керек. Енді бір қайсы бір мұсылман енді айтады ғой, енді дініміз айтады, қайсы бір мұсылман таңертең тұрып өзінің жаңағы ниеті сол ата-анасына қызмет ету ниетімен тұратын болса, Алла Тағала оны жәннатқа жақындата түседі дейді. Ал енді ашуландырып қойған болса, оны бір қайтадан оның жаңағы несін алмай, ризашылығын алмай, Алла Тағала разы болмайды деген. Сонда біреулер сұрайды екен да, енді сонда Алла елшісінен сұрап жатады. Сонда ол ата-анасы қайырымсыз болса да ма деп. Ата-анасы қайырымсыз болса да перзенті оған жақсылық жасауға міндетті деген несі бар екен, бір сөзі бар екен. Яғни біз ата-ананы біз таңдамаймыз ғой. Жақсы, жаман деп таңдамаймыз. Біздеге жүктелген міндет Аллаға құлшылықтан кейін ата-анамызға құрмет ету,
atanamızga kızmet etti kolumuzdan gelgenişe. Osunun özü bir ülken egende jalpa dinimizde, asıl dinimizde bir tirektere adam boyunda imandılıktın bir tirege ispetti o endi. Dürüst aytas, jaqsılık biz endi Allah Tağala Kur'an'da ne deydi? İman keltir, kimge kim iman keltirse, jaqsı amal istese, onu astından özündür ağatın jannatqa kirgizemiz deydi. Al endi sol iman keltirgenden keyin Allah Tağalağa odan keyingi isteytin bizdin kulşuluğumuz sonun qatarında jaqsılık jasau. Al endi jaqsılık jasau, savapti isteu, ja joğarda aytıq, en birinci atanamızdan bastauımız kerek. Kide ökünüşke oray, savapti amal jasaymın dep, körşülerdi izdeydi, nemese jañadai körşü ауылды издеп жатат. Керісінше, мұсылмандық бойынша, шариғатымыз бойынша адам, мұсылман адам ретімен жасау керек. Ең бірінші жақсылықты бірінші өзінің отбасынан. Пайғамбарымыздың хадисінде келеді, ең бірінші жақсылықты өзіңнен баста дейді. Өзіңнен артылса, ағайын туысыңнан баста. Одан артылса, көршіңе жаса. Одан артылса, басқаларға жаса деп пайғамбарымыз сонсыз әлем жақсылықтың ретін бізге түсіндіріп отыр. Сондықтан да біз қандай да жақсылық істейтін болсақ, ең бірінші атанамыздан бастағанымыз ләзім болады. Иншалла. Ол кісілерге жылы сөз айтып, егер бір қаржылай жақсылық жасағыңыз келсе, ол кісілерге сыйлық беріп, бұл үлкен сауап болады иншалла. Жалпы енді ата-ананың, әкеміздің, шешеміздің еңбегін ақтау мүмкін бе жалпы? Енді бұл жөнінде жоғарыда өзіңіз де айттыңыз. Абдулла ибн Омар радиаллаху анху, Аллаһ кісіге разы болсын. Қажылық жасап жүрген кезде бір кісі келіп, анасын иығына салып, тауап жасап жүріп, сосын жаңа кісі келіп сұрайды. Мына анамды иығыма салып қажылық жасап жүрмін. Осы кісінің ақысын өтедім ба деген кезде, бір тоғағында сен өтеген жоқсың ақысын дейді. Бірақ сен жақсы амал істеп жүрсің дейді. Сауапты істеп жүрсің дейді. Мына осыған қарап отырып та біз байқаймыз, біз қанша ол кісілерге жақсылық жасасақ та, ол кісілердің ақысын өтеу мүмкін емес. Бізге бұйырылған нәрсе соңғы демімізге дейін ол кісілердің қызметінде болып, батасын алуға тырысу біздің перзенттік міндетіміз. Жолымыз ашық болу үшін де, өмірде жолымыз болу үшін, яғни Алланың разылығын алу үшін де, бірінші әрине Аллаға құлшылық етуіміз керек, одан кейін ата-анамызға құрмет жасауымыз керек деген бір ой түйіледі ғой бүгінгі әңгімемізден енді. Жалпы енді осы бүгінгі жастарға дейміз ғой, бүгінгі ағайынға бізді көріп отырған көрермендерімізге қысқаша айтар кеңесіңіз қандай? Біз жанымыз кеудемізде тұрғанда ата-анамызды сыйлап, оларды құрметтеп, олардың батасын алуға тырысуымыз керек. Өйткені Пайғамбарымыз сөз сәлем өзінің хадисінде, кімнің ата-анасы тірі бола тұра жәннатқа кіре алмай алған адам қандай өкінішті дейді. Ол кісілер біздің жәннатымыз. Жақсылық жасасақ, Алла Тағала еселеп сауап жазады. Егер ол кісілер біз үшін дұға қылатын болса, ол кісілердің дұғасын Алла міндетті түрде қабыл етеді. Міне осындай адам қасымызда жүр. Осындай адам біздің айналамызда бар. Сондықтан да өзгенің емес, ең алдымен өзіміздің ата-анамыздың дұғасын, ризашылығын алу біздің ең бірінші міндетіміз. Бәрекелді. Қайрат мырза, енді бүгінгі әңгіме үшін сізге алғыс айтамыз. Алла ісіңізге береке берсін, Алла сауаптан жазсын. Бүгінгі әңгімеміз бір көпшілік үшін бір ғибрат болды деп ойлаймыз енді. Әмин. Алла разы болсын. Құрметті көрермен,
Осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін студиямызда қонақта болған ислам танушы Қайрат Базарбайұлы. Алла баршамызды, әке шешемізді, төрімізде отырған қазына қарияларымызды құрметтеп жазсын. Келесі жұмада жүздескенше.